Бұрын жүрек ауруына шалдыққан жамбылдық тұрғындар емделу үшін Алматы мен Астанаға немесе шетелге баратын. Ал қазір қалада үш бірдей орталық жұмыс істейді. Олардың екеуі жеке меншік, мемлекеттік тапсырыс негізінде тұрғындарға тегін медициналық көмек көрсетеді. Мемлекеттік жекеменшік әріптестік негізінде науқастарға көмек көрсетіп келе жатқан бұл клиника 2013 жылы ашылған. Мұнда емдеу мен операция жасауға тұрғындар қалтасынан қаржы шығармайды. Шығынның бәрін мемлекет көтереді. Науқастар емдеуге жатқызу бюросының порталы арқылы келеді. Осы уақытқа дейін бұл орталықта 4000-нан астам операция жасалған. Бүгінгі таңда клиникаға көршілес Қырғызстан, Өзбекстан, Ресей мемлекеттерінен ем қабылдауға келіп жатқан науқастар да бар. Заманауи құрал жабдықпен қамтылған мекемеде жүрекке кез келген операция жасауға болады. Ақылды аппараттар шұғыл қимылдап, сапалы көмек көрсетуге мүмкіндік береді. Осы деген өмір жасын ұзартты деген сөз. Мен үстіп жүргенімде мен бір ай ма жүре алмайтын едім әлі. Тамыр жарылып, сол жерде больницаға да жете алмай қалатын едім. Или инвалид болып қалатын едім. Ешқандай ақша деген, бірденке төле деген, бірденке сатып әкеліңіз деген әңгіме жоқ. Ал Тараздағы кардиохирургия және трансплантология ғылыми клиникалық орталығының мамандары үлкендерден бөлек нәрестелердің жүрегіне операция жасауға көшкен. Бұл жаңа туған сәбилердің өлім көрсеткішінің азаюына септігін тигізді. Орталықта 3 жасқа дейінгі балаларға тегін көмек көрсетіледі. Ал қалған науқастарға бюджет қаржысы есебінен жасалады. Гарантийный объем бесплатной медицинской помощи, это госзаказ барғой. Соны бірінші жыл біз 50 адамға алдық, зато 100 адамды ақылай жасадық. 50 адам өкімет берді. А кейінгі кезде уже обратный сальдо болды да, әзі бір жасаған операцияларының 95-98% өкіметтің қаржысыменен болып атыр. Бұл үлкен жәрдем. Орталық енді жүрек пен бүйрек трансплантологиясын қолға алмақшы. Қазір бұл іске қажетті аппараттар қойылып, мамандар даярлануда. Енді аймақ тұрғындары мұндай көмекті өзімізде алатын болады. Міне мемлекеттік қолдау шаралары емдеу орталықтарының осындай батыл қадам жасауларына жағдай туғызып отыр. Ал жалпы Жамбыл облысында 7 мекеме мемлекеттік жекеменшік әріптестік негізінде жұмыс істеп келеді. Алдағы уақытта олардың қатарына тағы 5 медициналық нысан қосылады деген жоспар бар. Нұржан Мергенбай, Бақытжан Бапаев, Руслан Ахатілла, Тараз, Хабар 24.